Адам өте күрделі тірі ағза. Бірақ оны зерттеу өте қызықты. Әр адам өзінің неден құралғанын білу керек. Мен сіздерді адам ағзасында қандай химиялық элементтер кездесетінін және ол қандай мөлшерде болатынын, адам ағзасына әсері қандай екенін білуге шақырамын. Біздің ағзамыздың қалыпты жұмыс істеуіне әртүрлі химиялық элементтер мен олардың 10 мыңға жуық қосылысы қажет. Олардың әрқайсысы біздің жасушаларымыз бен мүшелерімізде 40-қа жуық қоректік заттардан түзіледі. Оларға минералдар, майлар, нәруыздар мен көмірсулар жатады. Кейбір ғалымдардың сараптауынша, ағзаға түскен химиялық элементтердің әрқайсысы белгілі бір биологиялық қызметті орындайды. Ал ағзамызға химиялық элементтер азық-түлік пен ауыз су арқылы келіп түседі. Тіршілік заңы ағзада үнемі зат алмасып тұруын талап етеді. Адам ағзасы үшін шамамен 30 химиялық элементтің рөлі анық белгіленген. Оларсыз ол қалыпты өмір сүре алмайды. Бұл элементтерді өмірлік маңызы бар элементтер деп атайды. Мысалы, егер адамның салмағы 70 кг болса, онда ол 12,6 кг көміртектен, 200 грамм хлордан, 45,5 кг оттектен, 700 грамм фосфордан, 7 кг сутектен, 175 грамм күкірттен, 2,1 кг азоттан, 5 грамм темірден, 1,4 кг кальцийден, 100 грамм фтордан, 150 грамм натрийден, 3 грамм кремнийден, 100 грамм калийден, 0,1 грамм йодтан, 200 грамм магнийден, 0,5 грамм мышьяктан тұрады. Адам ағзасы 60% судан, 34% органикалық заттардан, 6% бейорганикалық заттардан тұрады. Органикалық заттарға көміртегі, сутегі, оттегі, сондай-ақ бұлардың қатарына азот, фосфор, күкірт жатады. Ағзадағы бейорганикалық заттарда міндетті түрде мынадай 22 элемент болады. Кальций, фосфор, оттегі, натрий, магний, күкірт, бор, хлор, калий, ванадий, марганец, темір, кобальт, никель, мыс, мырыш, молибден, хром, кремний, йод, фтор, селен. Элементтерді тірі ағзалардағы орташа мөлшеріне қарай екі топқа бөледі. Бірінші макроэлементтер, олар оттегі, сутегі, көміртегі, азот, фосфор, күкірт, кальций, магний, натрий және хлор. Олардың ағзадағы мөлшері 10%-тен жоғары болады. Екінші микроэлементтер, олар йод, мыс, мышьяк, фтор, бром, стронций, барий, кобальт. Олардың ағзадағы мөлшері 10% пен 15% аралығында. Адам организміне қажетті элементтер қоректік заттармен бірге белгілі мөлшерде түсіп тұрады. Кез келген элементтің артық мөлшері немесе жетіспеуі адамның денсаулығына кері әсерін береді. Атап айтар болсақ, мәселен, кальций адам ағзасында 1000-1400 грамм аралығында болады. Соның 99% сүйекте, тіс кіреукесінде, ал 1% оның ішкі жасушасында, қан құрамында маңызды рөл атқарады. Кальций сүйектің саулығы мен беріктігін сақтайды. Кальций сүтте, балықта, теңіз өнімдерінде көп болады. Калий қан қысымын төмендетеді, жүрек қағысын реттейді. Ол бананда, өрік мүйізде, картопта мол болады. Темір бұл элементтің рөлі денсаулық үшін өте зор. Егер темір жетіспесе, баршамызға белгілі анемия немесе қаназдық ауру пайда болады. Адам қанында 3 граммға жуық темір бар. Темір жетіспеген кезде тері бозарады, тырнақ жұмсарады, әрі тез сынады. Ауыз қуысы мен асқазанның сілекейлі қабаты бүлінеді. Темір жұмыртқаның сарысында, қара құмықта, грек жаңғағында, күнжіт, фасоль, өрікте, мейізде көп болады. Йод қалқанша безі мен гипофиздің жұмысын жақсартады.
Бұл элементтің жетіспеуі негізгі зат алмасу процесін төмендетеді. Ағзадағы йодтың аз болуы ең әуелі орталық жүйке жүйесіне әсер етеді. Йод ас тұзында болады, соңғы уақытта ұнды да йодпен байытып жүр. Магний жетіспеген кезде көңіл күй құбылады. Адам ашушаң болып, ұйқысы нашарлайды. Ол күйзеліске қарсы макроэлемент болып табылады. Жүрек соғысының ырғағын қалыпқа келтіреді, тамыр кеңейтуге атсалысып, оттегімен қамтамасыз етуге көмектеседі. Сондықтан да магнийді жүрек ауруына шалдыққан науқастарға қолданады. Магний жасыл жапырақты көкөністерде, авокадода, балықта және кептірілген цитрусты жемістерде көп болады. Ал фосфор күш қуат көзі. Фосфордың мөлшері кальцийдан 1,5 есе көп болуы керек. Фосфор жүйке жасушаларының қызметіне маңызды. Фосфор ақуызы мол ет, сүт өнімдерінде кездеседі. Мыс. Егер ағзада мыс жетіспесе, бауырда қорланған темір гемоглобинмен байланысқа түсе алмайды. Мыстың мөлшерінің аз немесе көп екендігінің көрсеткіші адамның шашы. Мыстың мөлшері төмендеген кезде немесе жетіспеген жағдайда шаш тез ағарады. Мыс қанға оттегінің өтуін қамтамасыз етеді. Мыс көптеген ферменттердің құрамына кіреді, ұлпалардағы тотығу реакциясын жылдамдатады. Мыс ағзаға тағам арқылы түседі. Әсіресе теңіз тағамдарында, қырыққабатта, картопта, қалақайда, жүгеріде, сәбізде, алмада көбірек кездеседі. Мырыш ол ағзадағы гормондар синтезіне араласатын маңызды элемент. Әсіресе құрсақтағы тіршілік иесінің дамуы кезінде аса қажетті минералдың бірі. Мырыш цитрус жемістерінде, қарақатта, сұлыда, қызанақта, қызылшада, асқабақ дәні мен шемішкеде, сарымсақта, сүтте, тазартылған күріште болады. Күміс бактерицидтік және антисептикалық қасиетке ие. Ол бактерияның 650 түріне қарсылық білдіре алады екен. Сондықтан күміс қосылған су ағзадағы көптеген зиянды микроағзаларды жояды. Тіпті ағзада аз ғана күміс жетіспеушілігі байқалған жағдайда адамның жұмыс істеу қабілеті төмендеп, қорғаныш қасиеті азайып, тез шаршауы пайда болады. Сондықтан ағзада үнемі элементтер қоры болуы үшін уақытында құнарлы тамақтанып жүрген абзал. Біздің тағамдарымыздың құрамында қажетті элементтер үнемі болуы тиіс. Дұрыс тамақтану әр адамның денсаулығының кепілі.
Professor Dave here. Let's check out some lungs. He knows a lot about the science stuff. Professor Dave explains. We've gone through many of the important systems of the human body, but the one that we are possibly Динара тыныс алуды тоқтату тырысады. Қанша уақыт тыныс алмауға болады екен, тек бірнеше ондаған секунд қана ауасыз шыдауға болады. Содан кейін адам организмі дабыл қағып, тыныс алуға мәжбүрлейді. Динараға тыныс алуды сұраңыз. Неліктен тыныс алу біз үшін өте маңызды екенін талқылап көрейік. Алдымен тыныс алу процесін және оған қатысатын мүшелерді зерттейміз. Ауаны біз мұрын қуыстары арқылы жұтамыз. Онда ауа жылынып, ылғалданып, мұрын қуысындағы майда түктер мен кілегейлі қабық ауамен түсетін шаң тозаңды, зиянды микроорганизмдерді ұстап қалады. Жұтқыншақ бір жағынан мұрын мен ауыз қуысы, екінші жағынан өңеш пен көмейдің арасындағы байланыстырушы мүше. Адамда жұтқыншақ ас қорыту және тыныс алу процесіне қатысады. Көмекей қақпақшасы тамақты жұтқан кезде тыныс жолын жауып, тағам түйірінің түспеуін қамтамасыз етеді. Тыныс алған кезде ашық тұрып, ауа жүруіне жағдай жасайды. Көмекей қақпақшасы пішіні жапырақ тәрізді. Көмей тыныс алу түтікше мүшелерінің бастама бөлігі. Көмекей жұтқыншақтың тыныс жолын аңқа, кеңірдекпен жалғастырып, қақпақ ретінде азықтың жұтқыншақтан кеңірдекке түспеуін қамтамасыз етеді. Көмей ортасында жіңішкеріп құмсағатқа ұқсаған өзек. Көмей шеміршектерден тұрады. Көмей алдыңғы және екі жанынан қалқан тәрізді шеміршекпен көмкерілген. Ер адамдарда ол біраз алдыға шығып тұрады. Көмей өзегінің жіңішкерген жерінде екі жұп дауыс сіңірлері орналасады. Осы сіңірлердің ұзындығы мен жуандығына қарай дауыс жіңішке немесе жуан бола алады. Кеңірдек, трахея, ұзындығы 9-13 см, диаметрі 15 мм, өңештің алдында орналасқан түтік, ол кеңірдек қабырғасының қабысып қалуына кедергі келтіретін шеміршекті жартылай сақиналардан тұрады. Бронхлар оң және сол жақ өкпеге кіреді. Содан кейін өкпеде тармақталып, бронхы ағашын түзеді. Ең ұшындағы жіңішке бұтақшалары бронхиола деп аталады да альвеолармен аяқталады. Өкпе альвеола деп аталатын миллиондаған өте ұсақ ауа көпіршіктерінен тұрады. Жалпы алғанда олар газ алмасу үшін 70 квадрат метр беткі ауданды құрайды. Бұл альвеолалар қан қыл тамырларымен тығыз байланыста болғандықтан, оттегі мен көмірқышқыл газының диффузиясы тиімді болады. Ауа кеңірдек арқылы альвеолаға жетеді. Кеңірдек екі бронхыға бөлінеді. Олар ары қарай көптеген бронхиолаларға жіктеледі.
Сол бронхиолалар альвеолармен аяқталады. Бронхиолдардың ұштары шоғырланып, іші ауаға толы өкпе көпіршіктерімен, альвеолалармен аяқталады. Альвеоланың латынша аударылысы ұяшық, көпіршік, қуыс, қабырғалары бір қабат эпителий жасушаларынан тұрады. Өкпе көпіршіктерінің сыртын тұтас капилляр қантамырлары торлап жатады. Капиллярлар мен өкпе көпіршіктері қабырғаларының арасында газ алмасады. Көпіршіктердің ішіндегі ауа құрамынан оттегі қанға өтеді. Капиллярлардағы қанның құрамындағы көмірқышқыл газы өкпе көпіршігіне өтеді. We've gone through many of the important systems of the human body, but the one that we are possibly most acutely aware of at all times is the respiratory system. Every couple of seconds, we breathe in air from the atmosphere and then breathe out. This is to supply every cell in our bodies with one particular component of the atmosphere, oxygen. Our cells need oxygen to perform cellular respiration, which generates the energy we use to think and move around. Without oxygen, we can't produce energy, and we don't last very long. So how exactly does the respiratory system work? Let's take a closer look now. As we said, the major function of the respiratory system is to supply every nook and cranny of the body with oxygen, and it also serves to collect carbon dioxide, a byproduct of cellular respiration, and expunge it from the body when we exhale. We already learned about part of this process when we talked about the circulatory system. There, we learned about how oxygen can bind to hemoglobin and travel through the bloodstream, diffusing into tissue at capillary beds. But we also have to learn about how oxygen gets into the bloodstream in the first place. And for that, we need to understand pulmonary ventilation, also called breathing, whereby oxygen enters the lungs from our surroundings, as well as external respiration, which is how oxygen gets from the lungs to the blood, and how carbon dioxide gets from the blood to the lungs. To understand this, let's take a look at this system as a whole. The respiratory system includes the nose, nasal cavity, paranasal sinuses, larynx, trachea, bronchi, and lungs, which contain little sacs called alveoli. All of these components belong to one of two zones.
There is the respiratory zone, which is where gas is exchanged within the lungs, and the conducting zone, which is all the rest, where air comes in and out of the body. Starting with the nose, we probably know that air enters through the nostrils, and since we've already touched on other structural aspects of the nose earlier in the series, we will jump straight to the nasal cavity. This is separated from the oral cavity by the palate, which has two sections, the bony hard palate and the muscular soft palate. We can also see the nasal vestibule with hairs for filtering, as well as 3 nasal conchi, which are mucosa-covered projections, separated by nasal meatuses. These serve to filter, heat, and moisten the air. The nasal cavity is surrounded by the paranasal sinuses, which produce mucus that flows into the nasal cavity. Next, we see the pharynx, or throat. This connects the nasal cavity with the mouth. This has 3 regions, the nasopharynx, the oropharynx, and the laryngopharynx. This passageway continues down into the esophagus when eating food, but as far as air goes, the next stop is the larynx, or voice box. This provides an airway and also serves as the site of voice production. The larynx is comprised of a variety of cartilages, including the epiglottis, which stays open for airflow, but when swallowing, it will cover up the laryngeal inlet so that we don't end up breathing our food. Then we see the vocal folds and vestibular folds, which are the true vocal cords and false vocal cords, respectively. More on these structures another time. Next, we find the trachea, or windpipe, which descends and divides into 2 main or primary bronchi, one to the right and one to the left. Each bronchus will quickly subdivide into lobar or secondary bronchi, which in turn branch into segmental or tertiary bronchi, and this continues even further until we get to passageways less than 1 millimeter in diameter, which are called bronchioles. As these tubes get smaller, the epithelium gets thinner, the amount of cartilage decreases, and the amount of smooth muscle increases. This ends at the terminal bronchioles, which feed into the respiratory bronchioles, and this marks the boundary between the conducting zone and the respiratory zone. The respiratory bronchioles have structures that protrude called alveoli, which are collected in alveolar sacs, like grapes in a bunch. Because of the extensive branching in the bronchi, this results in hundreds of millions of alveoli, and this is where gas exchange takes place. These structures have very thin walls made of a single layer of squamous epithelial cells, which is what allows for the diffusion of gases, and they are covered by a cobweb of pulmonary capillaries. So blood vessels are right up against the alveoli, ready to make a trade. The air in the sacs has plenty of oxygen and the blood doesn't, so diffusion occurs spontaneously. And the blood has a good amount of carbon dioxide, and that will diffuse in the opposite direction so that it can be exhaled. Now let's discuss the lungs, which house all of this internal structure. These cone-shaped organs occupy almost all of the thoracic cavity, and they are surrounded by the visceral pleura and parietal pleura, while lying in close contact with the ribs from the apex down to the base. The hilum is where blood vessels and nerves enter and leave the lungs, and the cardiac notch is a small cavity in the left lung that accommodates the heart. We can see different fissures in each lung that divide them into different lobes, with 2 fissures and 3 lobes in the right lung, and 1 fissure and 2 lobes for the left. Lung tissue itself is called stroma, which is made of elastic connective tissue. When we looked at the circulatory system, we mentioned the pulmonary arteries and veins that bring blood to and from the lungs, arriving oxygen poor and leaving oxygen rich. So we can imagine those connecting to the pulmonary capillaries to complete the circuit.
Within the lungs, there is the intrapulmonary pressure, or the pressure in the alveoli, and the intrapleural pressure, the pressure in the pleural cavity that sits between the two pleuri. The intrapleural pressure is negative, which is what keeps the lungs open. Ventilation, or breathing, is the result of the activity of inspiratory muscles, namely the diaphragm and intercostal muscles, which produces a change in volume and thereby a change in pressure, allowing air to enter along the pressure gradient. As they relax, expiration occurs. In between, oxygen diffuses and binds to hemoglobin present in the blood so that it can then be transported to tissues all around the body. And with that, we have a basic understanding of the respiratory system. And combining this with previous knowledge of the circulatory system, we have a clear picture of how oxygen enters the body and gets to where it needs to go. Let's continue with a few more systems now. Thanks for watching, guys. Subscribe to my channel for more tutorials. Support me on Patreon so I can keep making content. And as always, feel free to email me, ProfessorDaveExplains@gmail.com.